Немене дедіңіз? Немене дедіңіз? Мынау маған айтады: «Блять, на языке агрессора говоришь». На языке агрессора признал весь организация, вся Организация Объединенных Наций. Біріншіден, айтады: «По-русски говорить не можете». Мінекей, мынау айтып отыр. Женщина, отойдите. Мінекей, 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 шовинисттар мені итеріп кетіп бара жатыр. Қараңдар, мінекей, мінекей, шовинисттар бәрі. Выходите. Жоқ, шықпаймын. А не үшін мен шығам? Қазақша айтыңыз. Мінекей, қандай басынып отыр. Мінекей, ұлтаралыққа жік салатын адамдар. Мінекей, бізде Кереку Байханов, қала әкімі, Кереку өңірі, Ысқақов, бізде осылай мыналарды, боқтаушыларды, қазақ тілін естісе боқтаушыларды қойып қойған. Осындай хабарламақ тұр ғой боқтап. Вы что, не понимаете? Не говорите на русском языке, говорите по-русски. Мінекей, мен қазір 003-те келе жатырмын. Мінекей, осындай масқара болып келе жатыр. Кешіріңіздер боқтық сөзіне мен, бірақ та мынаның боқтық сөзін қайталап отырмын. Мінекей, қазір полицияны шақырамыз.